солтүстік Қазақстан облысына 141 отбасы қоныс аударды. Олар жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасымен барғандар. Әрқайсысы баспаналы болып, жұмыспен қамтылды. Көтерме ақы да алды. Алайда көш түзегендердің арасында қайта оралғандар да бар. Қоныс тойын тойлап кері қайтқандар туралы аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып берсін. Оңтүстікте жұмыссыз жүрген Бекбол Сүттібаев солтүстікке келіп ауылдық әкімдікке маман болып орналасты. Отбасы осында балаларының болашағы үшін қоныс аударған. Бір орында отырып қалмау керек. Осы оңтүстіктен солтүстікке келіп, енді осы жерден Алла бұйырса балашағамды орналастырып, келешекте осы жерде бір елбасымыздың жаңағы шығарып атқан осы халыққа жеңілдіктері мақтауы қазір. Соны пайдаланып бір жұмыс істеу керек қазір. Солтүстік Қазақстан облысы осындай отбасыларды құшақ жая қарсы алады. Сүттібаевтар әулеті 500 мың теңгедей көтерме ақы алып баспаналы болды. Жолдасым жұмыс әрі қарай өрлеп неғып кетсе, кейін осы балаларым жақсы бағамен бітіріп, жақсы оқу орнына түссе, осы арадан Құда қаласа. Кейін енді мына мал шаруашылығын әрі қарай өркендетіп, тағы да бұзау, сиыр, анамны алып, су жағдайымыз әрі қарай көтерсек деген. Енді тағы да ауылдан адамдар шақыртып жатырмыз. Өңірге былтырдан бері бағдарлама бойынша 141 отбасы көшіп келген. Алайда олардың барлығы тұрақтап қала алмады. 18 жанұя қайта оралды. Күйеулері енді келеміз деп нетсе, шешсе, ал үйдегі әйелдері енді көшуге бас тартты. Жұмыспен беру орталықтары келген отбасылармен әлеуметтік шартқа отырады. Сол әлеуметтік шарт бойынша субсидия алған отбасылар енді уақытында 6 айдың ішінде көшіп кетсе, мемлекетке ақшаны төлеу керек. Бұл облыстар үшін тиімді көш, өйткені өздерінде жұмыс таба алмай жүрген адамдар осында келіп еңбекпен қамтылады. Несие алып кәсіп ашамын десе де жол ашық. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Дмитрий Рура, Хабар 24.